Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен американский пончики дайындаймыз. Мөлшерлерін видеоның астында жазып қалдырдым. Сүтімізді жылытып, оған қант қосамыз, дрожжи және кішкене тұз қосып, жақсылап араластырып, бетіні жауып, көтерілуге алып қоямыз. 2 жұмыртқамыздың үстіне еріген сары майымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Жаңағы опорамызды қосып, араластырамыз. Ұнды ситадан өткіземіз, сонда қамыр жақсы көтерілетін болады. Жұмсақ қамыр жасаймыз. Қамырымыз жақсы көтерілу үшін 1 сағатқа ыстық жерге алып қоямыз. Көтерілген қамырды 4-5 сантиметр қалыңдықта жайып аламыз. Пончиктарымыз кесіп болған соң тағы 5 минутке бетін жауып алып қоямыз. Пончиктарды орта алауда қызып тұрған майда қызыл болғанша қуырып аламыз. Мен шоколадқа малап алдым. Пончиктарды қалай безету өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Балдарыңызға өз қолдарыңызбен дайындап бергенге не жетсін? Рецепт ұнаған болса, лүпілдеріңізді аямаңыздар.